Қоғамның тыныштығы мен қауіпсіздігін сақтау жолында жен тағып шекпен киіп жүргендердің барлығы ер азаматтар емес. Арасында өзінің ақылымен іс тындырып, тиянақтылығымен тер төгіп, талайға үлгі болып жүрген аналарымыз да бар. Олар өздеріне тән нәзіктілігі мен биязылығын жоғалтпай, ерлермен бірге иық тіресіп еңбек етіп жүрген әйел заты. Ендеше олардың есімдері кім? Бүгінгі көзайымның басты кейіпкерлерін аздаған уақыттан кейін таныстырамыз. Арма Ардақты әлеумет, біз тікелей эфирдеміз. Шен тағып шекпен киген әйелдер хабарымыздың бүгінгі санына арқау болып отыр. Біз тікелей эфирдеміз. 53-94-72 байланыс телефонымыз, хабарлассаңыздар болады. Бүгін бізде қонақта Жұпаркүл Сырбаева, полиция майоры, 7 баланың анасы, өз саласының үздігі деп айтуға болады. Және де Айсара Пернеш қызы Нұрманбетова, Шымкент қаласы Әл-Фараби аудандық сотының судьясы. Хош келдіңіз, Айсара ханым. Және Лаура Ақшегірова, медиация дамыту орталығы республикалық қоғамдық бірлестігінің өкілдік директоры, кәсіби медиатор. Хош келдіңіздер бағдарламамызға. Енді тақырып түсінікті, жалпы бүгінгі таңда, бүгінгі қоғамда әйелдер араласпайтын сала жоқ, әйелдердің қатысуынсыз жасалып жатқан жұмыстың азы, барлығы кем-де-кем деп айтсақ болады. Әсіресе осы шен тағып шекпен киіп жүрген аналар деп алып отырған тақырыбымыздың өзіндік себебі бар. Жалпы тек ерлерге тән сала деп айтып жатамыз, ерлерге тән мінезді қажет ететін сала деп жатамыз. Ол отбасы мен қызметті қатар алып жүру қаншалықты қиын, соның барлығын бүгін біздің көрермендерімізге, әсіресе жастарға үлгі етіп айтсаңыздар. Жұпаркүл ханым, қош келдіңіз. Енді сіздің дәл осы салаға келуіңізге сіздің әкеңіз себепкер болған екен. Өзіңіздің бала кезіңіздегі таңдауыңыз ол мұғалім болу, иә? Қателеспесем. Қазір өкінбейсіз бе? Жоқ, өкінбеймін. Осы салаға келгеніме 15 жылға жоқ болды. Бұл салаға машықтанып та қалдық, үйреніп те қалдық. Осы салаға келгелі көп азаматтармен таныстым, жора жолдас арттырдым. Ешқандай өкінішім жоқ. Жылдан жылға өзінің қиыншылығы да бар, қызықшылығы да артып келе жатыр қазір. Ұнайды өзіме өз кәсібім. Енді сізді білетіндер көбінесе полиция отбасы деп атайды. Жеті баланың ардақты анасысыз, дәл солай сізді мақтан етеді өз ортаңыз. Және де осы қызметпен отбасын қатар алып жүрудегі қиындықтар мен қызықтар туралы бөліссеңіз. Енді барлық қызметтің қиыншылығы болады белгілі, кәсіп болғаннан кейін. Оны осы заң факультетіне аяқталғаннан кейін осы салаға жұмысқа кірдік, отбасын құрдық, бала өмірге әкеп жатырмыз, соның арасында қызметті де істеп жатырмыз. Қиыншылығы сол, азаннан кешке дейін уақытымыз үнемі жұмыста өтеді, бала тәрбиесіне аздау мән береміз кейде. Ол белгілі, қазір енді дамыған уақыт қой, тек телефонмен бәрін қадағалап отырамыз. Ал жаңағы қызықшылығы енді сол осы жаңағы мені осы салада жұмыс істеп, өзіміздің ұл қызымыздың жағдайын жасап дегендей нанымыз тауып жеп жүрміз. Уақытыңыздың қанша бөлігін үйде өткізесіз? Мен енді күнделікті таңғы сағат 7-ден кешкі 8-ге дейін жұмыстамын. Сенбі жексенбі күндері де болады, кейде жағдай болған жағдайда. Тәуліктің басым бөлігін жұмыста өткізесіз, әйтсе де 7 баланың анасысыз, 7 баланың өмірге әкелдіңіз. Қазір үлкені қаншада? Үлкеніміз осы өзіммен бірге полиция қызметкері жұмыс істейді. Отбасылы бір немерем бар. Балбегім деген немерем бар. Бір немереңіз бар, әзірге ала берген. Тамаша керемет. Ал кіші? Кіші ұлым биыл 4 жасқа толады. Ой, қандай керемет. Жақында ғана декреттік демалыстан шыққан сияқтысыз ғой. Мен енді өзім жаңағы бала өмірге әкелгеннен кейін ұзағымен 6 ай немесе 1 жылда жұмысқа шығып кетіп отырамын. Неге? Енді біріне бірі қарап жатқаннан кейін ондай қиыншылық жоқ менде. Қанша ұл, қанша қыз отбасыңызда? 4 қыз, 3 ұлым бар. Құдайдың берген. Сіздің жолыңызды таңдаған әзірге үлкен ұлыңыз? Ұлым бар. Қыздарыңыз қаласа? Қыздарым қаласа қарсы емеспін. Себебі әркім өз маманын сүйу керек. Өмірде адам келгесін, өмірге жар мен мамандық таңдаудан қателеспесе, ол бақытты болады деп есептеймін. Тамаша. Ал өзіңіздің жолдасыңыз туралы айтыңызшы, ол кісінің қызметі қандай? Ол кісі жолдасым Әбдібек Серік Берікұлы, осы күзет басқармасында тәжірибелі жұмыс істеп, зейнеткерлікке шықты жақында. Қазір жеке кәсіпкерлікпен айналысады. Бірақ барлық уақытта маған қолдау көрсететін сол кісі. Егер де менің жұбайым зейнеткерлікке шығып, осы жұмысты сен таңдамайсың, арғы жалғастырмайсың десе, мен сол кісінің айтқанына бағынар едім.
Ол кісі мені қолдап, көтермеліп, сен мен жетпеген жетістікке жетесің дегеннен кейін осы салада жұмыс атқарып жатырмыз. Екі жарты бір бүтін болу деген міне осы десеңізші. Осылай. Жармен мамандық таңдаған да қателеспесе бұл бақытты деп есептеймін. Енді сіз бір сұхбатыңызда айтқансыз, жалпы мен қазақтың батыр қыздарын үлгі тұтамын, қазақтың бұрынғы батырларының арасында біздің аналарымыз көп деп. Ал сіздің осы киім киісіңізге қарап, жүріс тұрысыңызға қарап, сіз секілді болғысы келетін, сізге еліктейтін жастар бар ма? Жалпы өзіңіздің отбасыңызда, сіздің ағайын-туыстың арасында? Әрине бар, қазіргі таңда өзімнің інім Ордабасы ауданында ішкі істер бөлімінде қызмет атқарады. Заң факультетін аяқтады ол да. Біз үйде үш қызбыз. Сол екі ата-анамның 2% осы саланы таңдады. Қазір жемісті жұмыс атқарып жатырмыз. Ал өзімнің сіңілеріммен әлі ешкім шыға қойған жоқ, бірақ көп қызығушылық танытады. Демек сіздің отбасыңызда қыздардан сіз ғана осы жолды таңдадыңыз. Алдыңғы ағаңыз? Інім қазір Ордабасы ауданында жұмыс істейді, полицияға лейтенанты. Енді Айсара ханымнан сұрайықшы, сіздің отбасыңызда осы сіз бастаған жолды таңдаған, жалғап жатқан жастар бар ма? Әрине бар. Мен бір қыз, бір ұлым бар. Қызым осы заңгер факультетін таңдап, қазіргі таңда екінші курста оқып жатыр. Керемет. Енді 20 жыл қателеспесем осы сот саласында жүргеніңізге 20 жыл уақыт болды. Енді бір жастың жастық ғұмыры, бір адамның жастық ғұмыры деп айтуға болады. Кей кездерде осы жұмыстан қажыған сәттеріңізде қызметіңізді ауыстырғыңыз келген кездер болды ма? Мен осы сот саласына келгелі бері ондай сот саласын ауыстыру деген ойымда болған жоқ. Өйткені мен сот саласына келген кезде мен өзімнің өмірдегі бақытымды да таптым, жаңағы айтып жатыр ғой, жартаңдау деп, сол өзі жан жарымды да осы сот саласында жұмысқа келген кезде таптым. Сонан кейін жаңағы осы сот саласында өзім ұлымды да, қызымды да көрдім. Сонан кейін осы сот саласында мен бірдесе мектепті бітіріп, университетті бітіріп келе қойған жоқпын, арасында басқа жерде де жұмыс істедім. Бірақ сот саласына келгенде мен өзімді тапқанымды сездім. Сондықтан менде ондай ой болған жоқ, басқа жұмысқа ауыстыру болған жоқ. Осы қызметке келгенге дейін қай салада жұмыс істедіңіз? Мен бұл қызметке келгенге дейін электронды вычислительный машинкада, машинада сол жерде істедім. Жаңағы вычислительный центрда оператор болып жұмыс істедік. Одан кейін Шымкент нефте базасында да жұмыс істедім. Сондай әртүрлі жерде жұмыс істеп, содан кейін барып кейін осы сот саласына 97 жылы келдім. Сол 97 жылы сот саласына келгелі бері менде ой болған жоқ. Жалғыз ғана менде бір болды. Енді өйткені менде осы судьялыққа тағайындағанда Батыс Қазақстан облысына тағайындалдым. Сол жақта мен 8 жылда жұмыс істедім судья болып. Содан кейін жаңағы осы бір елге қайту, елде қызмет атқару біздің ойымызда болды. Содан кейін жаңағы конкурсқа қатысып, осы өзіміздің Шымкентке, өзіміздің туған елімізге қайтып келдік. Жолдасымыз, семьямызбен, отбасымызбен. Демек жолдасыңызды батыста жүргенде жолықты? Жоқ, осы оңтүстік Қазақстан облысында. Ол маған қолдау көрсетіп, менімен бірге Батыс Қазақстан облысына бірге барып, бірге өмір сүрдік онда. Сонда ұлым дүниеге келді Батыс Қазақстан облысында. Одан кейін осы 2012 декабрінде қайтадан осы Шымкент қаласында ауыстық өзіміздің елімізге. Содан бері осы Шымкент қаласында Әл-Фараби аудандық сотында қызмет етіп келе жатырмыз. Ең алғаш хатшылық қызметке келген кездеріңізді еске түсіріп айтыңызшы, сол кездегі система мен қазіргі өзгешеліктер, өзгерістер туралы. Сіз алғаш рет жұмысқа келген кезде қандай жағдайлар сіз үшін қиын болған еді? Мен енді алғаш оңтүстік Қазақстан облыстық сотында хатшы болып келген кезде, онда қазіргі кезде енді реформа болып, жаңағы оңтүстік Қазақстан облысының сотының ол кезде бірінші инстанциясы жаңағы тек қана ауыр қылмыстық істерді қарайтын еді. Сонда ауыр қылмыстық істерде мен хатшы болып қатысқам, ол кезде өлім жазасына кететін істерде отыратынбыз хатшы болып. Сонда жаңағы ол енді жас кезде эмоцияға беріліп, кішкене жанымыз ашып отыратын, жаңағы жәбірленуші жағына да, содан кейін жаңағы сотталушыларға да жанымыз ашып отыратын, бірақ та біз хаттаманы ол кезде қолмен жазатынбыз. Қолмен жазатынбыз, сонда істер деген особенно жаңа көп эпизодты істер бойынша
Енді 100 бет, 150 бет, 200 бетке шейін хаттама жазатынбыз, отырып қалып, күнімен, түнімен отырып жазатынбыз. Бүкіл уақытыңыз жазумен өткен? Иә, көп уақытыңыз жазумен өткені, жаңа процесте отырғанда қысқаша-қысқаша конспект құсап тұртып отыратынбыз. Содан кейін барып кешке, одан кейін процесс біткеннен кейін отыра қалып, есімізге алып, кімнің не деген бәрін хаттамаға қолмен жазып толтыратынбыз ол кезде. Енді одан кейін қазір заман деген өзгеріп жатыр, компьютер келді, компьютерді қазір жазатын заман келді, қолмен қазір ешкім жазбайды. Хаттаманы толтырмайды. А қазір кезде енді бейне аудио-видео запись қазір жүреді сот саласында. Барлық жерде жаңағы бақылау болғанда соттың мәжілісінің хаттамасы да қазір аудио-видео записьпен жүреді. Тек қана дискіге жаңағы хатшылар жазып алып отырады. А біздердің кезімізде, біз бастаған кезде қолмен жазатынбыз оның бәрін. Айтылған сөздің бәрін, айтылған жаңағы жауаптардың бәрін қолмен жазып отыратынбыз. Содан кейін жаңағы сол хаттамаға қарап судья өзінің шешімін шығаратын. Демек, дәл осы судьялық қызметке келгенге дейін осы процестің барлығынан өттіңіз, барлық баспалдақты бастыңыз деген сияқты. Енді қазір көбіне қандай істерді қарайсыз? Қазір азаматтық істерді қараймын. Сіз үшін бір шешім шығарған кезде қиындық туғызған, сізге бір жаныңызға қатты әсер еткен оқиғалар? Енді әрине ондай жағдайлар орын алады, бірақ та бірінші шешім шығарған кезде заң талаптары, жаңағы оны бірінші заң талабына қарап, сонан кейін жаңағы тараптардың өзінің тапсырған, сотқа тапсырған дәлелдемелерінің негізінде шешім шығарасың. Ол жерде эмоция деген болмайды, тек қана жаңағы заң талабына қарап шешімді шығарамыз. Енді әрине ол іште қиналу, ол алғашқы жаңағы жас кезімізде болған. Хатшы кезімізде жаңағы жанымыз ашып, сондай тұратын. Енді әрине адам болғаннан кейін бәріне жаның ашиды, екі жақ бірдей риза болып, сенің шешіміңе риза болып кетпейді. Бірақ та енді кез келген шешімді шығарған кезде заң талаптарына сүйеніп шығарылады. Заң барлығымызға ортақ. Бағынамыз, әйтсе де осы бір адами фактке сүйеніп, бір шешім шығарған кезде екінші тараптың сол келісімге разы болмауы бұл ақиқат нәрсе ғой. Сондай кезде бір аналық жүрегіңіз жібіп кетіп, бір көзіңізге жас алған кездер болды ма? Енді көзіме жас ал... Мен енді негізі көзіме жас ала қоюым оңайшылықпен жас ала қоймаймын. Енді былай да табиғи болмысым, табиғи болмысым сол өзі, бірақ та жаңағы жаның ашып тұрғанмен сен өзіңнің шығарған шешіміңді сот залында жариялағаннан кейін ол өзіңнің шешіміңді сен өзгертпейсің. Өйткені сен ол шешім шығару үшін кеңесу залында отырып өзіңмен өзің қасыңда ешкім болмайды. Жаңағы барлық ішкі түйсігіңмен, заңның талабымен ол шешімді шығарады. Одан кейін енді басқа жаңағыдай жаның ашығанда сен оны естейсің. Мысалы болады ондай жаңағы көп балалы аналар болады, жаңағы жалғыз басты аналар үйлерін жаңағы кезінде басқа біреуге беріп, сеніп, беріп қояды, оны ешқандай жаңағы қылмыстық іс-әрекетпен дәлелденбеген. Бірақ та жаңағы барлық заң талабы екінші тараптың жаңағы берген дәлеліне тура келіп тұрғаннан кейін жаңағы мысалы үйден шығарып жататын жағдайлар болады, жаңағы сондай шешім шығару. Ондай кезде әрине жаның ашиды. Енді жаның ашқан кезде бұл жерден де әркімнің өзінің жаңағы кеудесінде жаны бар ғой, енді кішкене ойлану керек барлық іс әрекетті жасаған кезде деп ойлаймын. Керемет. Өйткені жаңағы барлық жаңағы кез келген біреудің алдағанына сеніп қол қоя салмау керек. Өйткені қазір бізде өте көп жаңағы медиаторлар бар, адвокаттар бар, кез келген қазір жерде жаңағы заң кеңсесі бар. Соларға барып бірінші ақылдасып, одан кейін барып қол қою керек деп ойлаймын. Бұл біздің көрермендерге айтар өзіңіздің кеңесіңіз. Енді сіздерді осы студияға шақырғандағы мақсатымыз, көбіне осы алдыңғы толқын айтып жатады, қазіргі жастар кішкене қиындыққа төтеп бере алмайды, қазіргі жастар тіпті ауыр сөзді көтере алмайды деп айтып жатады. Оны тәрбиелеп жатқан өзіміз, аналарымыз. Әйтсе де сол жастарға өздеріңіздің айтатын кеңестеріңіз болса, өмірлік тәжірибелерден түйген ойларыңыз болса, сонымен бөлісіңіздер деген оймен шақырдық. Енді сіздің жүріп өткен жолыңыздың өзі біздің қанша жастарға үлгі. Және де сіздің осы судьялардың қызметінен кейін осы дауларды шешу мәселесінде біздің медиаторларымыз ерекше белсенділік танытып жатыр. Солай ғой, Лаура ханым? Иә. Қазіргі таңда медиацияны сотқа дейін де, сот барысында да, соттан тыс та қолдануға болады.
қолданып та жатырмыз қазір. Енді қазақ елдестірмек елшіден, жауластырмақ жаушыдан дейді. Ертедегі осы дана біздің данагой билеріміздің орнын басқан, ізін басқан, бүгінгі заманауи алмастырып жатқан осы бітімгерлер, медиаторлар, сіздер сотқа дейінгі шешімді де осы сотқа өтіп кеткен шешімді де сот барысында, сот барысындағы шешімдерді де сіздер екі жақты бітімге шақырасыздар. Сіз үшін бір қиындық туғызған мәселе, оқиға болса, бөлісе отырыңыз. Жалпы медиацияның қазіргі таңда күшіне енгеніне, заң қабылданғанына 7 жылдан асып бара жатыр. Өзім медиатор болып жұмыс істеп жатқаныма 2 жылдан асты. Өте көп қиын жағдайлар. Кез келген жұмысты бастағанда ең бірінші жасаған медиация ол қиын шығар деп ойлаймын. Ең біріншісі маған өзі қылмыстық іс түскен болатын. Медиацияға келтіру оңай болған жоқ, дегенмен жасадық. Медиация мен кешірімін алдық. Екінші тарап бітімгершілікке келді. Жалпы қиын мен үшін ажырасу процесі өте көп қазіргі. Енді жалпылама статистиканы білмеймін Қазақстан бойынша, бірақ жалпы өзімнің тәжірибемдегі статистика ол ажырасу ең көбі кездесетін, ерлі зайыптылардың ұрыс-керісі ең көп кездесетін. Азаматтық сотқа ерлі зайыптылар ұрысып күніне кем дегенде 5 отбасы келеді, кем дегенде оның басым көпшілігі әрине жарасумен, бітімгершілікпен аяқталатыны бар. Ажырасу процесінде де солай. Басым көпшілігі жарасумен бітіруге тырысамыз әрине, ақыл кеңесімізді береміз. Ажырасып жатқан, ұрыс-керіс көп болып жатқан отбасылар, олар көбінде жастар. Жастарға мен ойлаймын, ең алдымен. Қанша жас аралығындағы жастар? 20 жастан басталады. Ерте отбасылы болған жастар. Ерте отбасылы болған. Бізге ұрсып келгенге дейін кем дегенде бір баласы барлар, 2 баламен, 3 баламен келгендер болған, ең көбі 6-9 баламен ажырасам деп келгендерде болған. Жанға бататыны жастарды ата-аналары тәрбиелеу керек шығар деп ойлаймын. Түскен кезде менің өзімнің статистикамда ерлі зайыптылардың ажырасуында басым көпшілігі не себепті ажырасып жатсыздар, ұрыс неден басталды, біз оны міндетті түрде сұраймыз ғой. Өзімнің тәжірибемде басым көпшілігі енелердің қателігі деп ойлаймын. Енелердің қателігі соның кесірінен ажырасып жатқандардың саны артып бара жатыр. Енелермен тату тұра алмауында. Енелердің келіндермен тату тұра алмауында, енелердің балаларын қызғануында келіндерден. Айта берсек тәжірибе өте көп. Келіндерін алшақ ұстағысы келетіндері бар. Немесе сен кетсең де ұлыма басқасын алып беремін деген сөздерді айтып жататындар бар. Келін болып түсе салыпсыз менен, бір аптадан кейін келіндер ұратын енелерді де көрдік, кездестік. Ондай жағдайлар өте көп болды. Бұл кезде мәселені тек 2 жастың ортасында ғана шешіп қоймай, керісінше енелер де бәлкім? Енелерді шақыруға тырысамын, басым көпшілігі келмейді. Бірақ жастармен жеке-жеке сөйлесеміз, бірге отырып сөйлесеміз. Сол кезде өзінің қателіктерін түсініп, қыз өзінің анасына бұдан кейін араласпау керек екен, артық әрекеттер жасамау керектігін, дәл солай жаңағы күйеуі де анасына артық әрекеттер жасамай, тату бір отбасында тұруға болатынын түсіндіріп айтамыз, олар түсініп басым көпшілігі жарасып жатады. Тамаша, енді әлгінде өзіңіз айтқан ене мен келін тақырыбы ол бітпейтін тақырып қой, ертеден келе жатқан әлі күнге дейін жалғасып жатқан тақырып. Бәлкім ол үшін әрбір ене мықты психолог болу керек шығар, иә? Жалпы келіннің жанын түсінетін әрбір келін енесіне иіліп тұрса, онда мәселе оңай шешіледі. Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз тәрбие туралы. Өзіңіздің отбасыңызда қанша ұл қызыңыз бар? Жалпы өзіңіз қай жасыңызда отбасылы болдыңыз? Өзім 25 жасымда тұрмысқа шықтым. Қазіргі таңда 2 ұлым бар. 6 жасқа толады. Кішісі 3,5 жасқа келеді. Медиатордың миссиясы мен осы аналық образды қатар алып жүру сіз үшін қиын емес пе? Екеуін қатар алып жүру қиын емес, өйткені мен тек ана ғана емеспін. Бір үйдің қызымын, біреуге әпкемін, біреуге қарындасымын, біреуге жеңгемін,
біреудің келінімін, екі баланың анасымын. Әйел азаматы медиатор болған ол дұрыс шығар деп ойлаймын. Әр отбасында керек шығар. Қыз баласына қаншалықты тиімді медиатор болу? Қыз баласына өте тиімді, өйткені кез келген отбасында дау болуы әбден мүмкін. Мейлі ол ерлі-зайыптылардың арасында болсын, мейлі ол туған туыстардың арасында болсын, қайын жұртта болса да кез келген жерде әйел адамның медиатор болған өте тиімді. Өйткені кез келген дау басталып келе жатқанда оны жақсы жаққа бұрып жіберу, оның соңын бітімгершілікпен аяқтау ол әйел баласына тиімді. Ер адамдарға қарағанда әйел адамдар сабырлы болу керек қой. Сол себептен әйел адамға тиімді деп ойлаймын. Бізде медиаторлардың 60% қазіргі таңда әйел адамдар медиаторлар. Керемет. Енді қазіргі медиация саласының аяқ алысы туралы айтып берсеңіз. Медиация институты ол өте жас институт, енді ғана басталған. Медиация атауыменен жалпы бұл бұрыннан ата-бабамыздан келе жатқан бітімгершілікке келуі дау мәселесі. Қазіргі таңда белең алып келе жатыр медиация саласы. Сотқа дейін қолданып жатырмыз. Сот барысында, сотта тыс, отбасылық даулар болсын, бала мүддесіне қатысты даулар, қылмыстық істерде, азаматтық істерде, әкімшілік істерде барлығында медиацияны қолданып келе жатырмыз. Осыдан 2 жыл алдын бастаған кезге қарағанда, қазіргі таңда халықтың 50% біледі медиация не екенін, өздері іздеп келіп жатады. Соған сәйкес өзінің нәтижесін көрсетіп жатыр. Тамаша. Енді әлгенде кішкене бір түйінін алып қалдық қой, ене мен келін деп. Қарып байқап отырмын, Жұпаркүл ханым, сізде енесіз, Айсара ханым. Келін түсіріп жүрдіңдер? Жоқ, мен келін түсіріп жоқпын. Онда Жұпаркүл апайымыздан сұрайық. Жалпы тәуліктің басын бөлігін жұмыста өткіземін деп айттыңыз. Келінге қаншалықты көңіл бөлесіз? Енді келін 2 жылға жоқ болып түскенде балалы болдыр. Келінді келген кезде сол әулетке үйрету бұл бірінші сол ененің қолында. Ол мысалға менің жұбайым, ол келінмен жұмыс жоқ. Бұл жерде сол үйдің дәстүріне, салтына, кімге қандай нәрсе ұнайды, соны жете түсіндірсе. Және ода да қателіктер болады, әрине жас қой, өйткені ол бір отбасында оның тәрбиесі өте тым бөлек. Біздің отбасымыздың тәрбиесі бөлек. Осы келген уақытта өзіміздің өңірдің қызы ғой. Иә, өзіміздің өңірдің қызын іздеп жүріп алдық, өйткені басқа жаққа сәл қиындау болады. Ол белгілі барлығына. Енді әр елдің салты басқа, иә, қатынауы бар басқасы. Сосын жақын жерден де өзіміздің таныс жерден де алдық. Енді тегін сұрастырып жүріп алдық. Ол өте қиын қазіргі кезде барып бір жерден алып келіп ол қандай болады деген қорқыныш бар. Ата-анада қазір барлығында сондай қорқыныш. Ұлы өсіп тұрған, қыз өсіп тұрғандарға. Енді келген келінге тәрбиені үйрету болады кемшілік. Сол кезде мен жай ескертемін. Мынау осындай болғанда керемет болар еді. Мынаған сәл тұз салғанда дәмді болар еді деп. Енді біреулер айтады, келінімді қызымдай көремін деп. Бұл қате пікір. Баста осы неден басталады? Қате пікірден. Себебі ешқашан келін қыздай болмайды. Оны уже түсіндік. Маған дейінгілден де түсінген шығар. Келінді келін орнымен ұстау керек. Келін өзінің сәлемін салу керек. Қайынаға сіңілерін атын атамау керек. Міне осымен келін. Бұл әдемі көрінеді. Орамалын тағып, ұзын көйлегін киіп. Келінде орамал таға ма? Тағады міндетті түрде. Тағады. Өйткені біз оңтүстікпіз ғой. Одан әлі арылған жоқпыз. Бізде әлі қазақылық басымдау біздің оңтүстікте. Барлығымыз қазақтың қызымыз, ауылдан шыққан қызбыз. Сиырды да саудық, малды да жайдық дегендей. Енді келінге жақсы қарасам, ол да жақсы. Мен барлық уақытта келінге ара түсіп, өзім мен егер ертіп жүрсем, қызыңыз ба деп сұрайды. Келін өзіме қатты ұқсайды. Солай айтады жұрттың пікірі. Менің топырағынан жаралған келін. Енді бала тәрбиелеу қалай керек? Мынау үйде өзімнің 4 қызым бар. 4 қызыма үнемі айтамын, жеңгелеріңе сөз қайтармаңдар, өз сыйларыңмен жүріңдер. Не тірлік болғанда да мен шешем. Бұл жерге жауапты мен келінге. Ал сендер ешқандай бір сөз қайтарып, бір ұрыс керістің қажеті жоқ, жаймен ғана айтылып шешіледі барлық нәрсе. Орнына келеді. Кез келген мәселе жаймен, ақылмен. Қазір дамыған заман ғой. Барлық келін де біледі не екенін. Жастарың да біледі. Интернет деген бар қазір. Білмеген интернеттен көріп дәмді тамақтар жасап жатып қуанып қаламын. Кейде үйім жинаулы, бала шағам киім киюлі, сабаққа жібер. Одан артық не керек маған? Мен өзім келінді де оның әке шешесін де қатты сыйлаймын. Мен деп мама деп жүгіріп тұрғаннан кейін қалай жүрмейсің? Барлығын не кетпейді. Ол келіннің жақсы болу балаға да байланысты. Егер ұлың келінге айтып, мынаны былай істе, мынау мынандай, менің әкеме мынау ұнайды, шешеме мынау ұнайды депсе, келін сол күйеуінің айтқанын істейді.
иә күйеуінің айтқанын істейді сосының ұл бала мықты болу керек деп ойлаймын әйелге ол қаншалықты ата енесі күніге оны айтқанмен ол өзінің жұбай айтпаған кейін ол жүре беретінде бар сондықтан санасына берсін бірінші тәрбиесіне берсін содан кейін екі жақтың аналары мен мысалға келінге бір нәрсе айтып отырып келін үйіне звондаса оны анасы ары қарай қоштап қолдап кетсе ол ұзаққа бармайды себебі анасы ұрсу керек дұрыс емес сенікі ол сенің енең менен кеттің соларға жеттің солар не дейді соған сен көнуің керек десе ол келін қайта хабарласпайды міне бұл жерде осылай дұрыс ақыл бұл кет қызды ертең менің де қыздарым бойжетіп отыр қазір студент 4-5 курста медакадемияда мен үнемі айтып отырамын мына келінді көріп сабақ алыңдар ертең барған уақытта өздерің таңдайсыңдар өздерің сол отбасын құрғаннан кейін барлық уақытта қиыншылық болады міне біз де сол қиыншылықтан өттік сен отбасын құрғасын сен де осы қиыншылықтардан өтесің ол жаңадан үй болған кезде сол кезде сабырлықпен қарау сол кезде маған хабарласып артық кемнің айтуың қажет жоқ өзің шешуге тырыс болмаған жағдайда ғана ата ананы қосуға керек болмаған жағдайда мынау шегінен шығып мынау болмады екеуміз осылай шештік деген ғана ата ана ерлі зайыптының арасына есі кеткен түседі деген мақал бар қазір жастар ұрысса екі сағаттан кейін тату болып отырады оған ешнәрсеге араға түсудің де қажеті жоқ таңғалын екеуіне салу керек кейде болады көңілдері толмай анау мен айтамын бір екі сағаттан кейін өзіңіз араға түспейсіз ғой иә демек жоқ екеуің әдемі болып ертең бір сағатта отырасыңдар қазір бір уақытта келеді біз табыстық жақсымыз біз деді болды шайымызды ішіп отырамыз ыдыс аяқ сылдырламайтын үй болады ол әрине болады енді ерке қыз болып келу керек біреудің жалғыз қызы келеді келін болып біреудің тұңғышы келеді еркелетіп өсіреді кім қызын жаман қылып өсіреді жас кезінде бар мен айтамын қыз қонақ сол үшін оны еркелетеді ал енді қыз келін болғаннан кейін сол үйдің тәрбиесіне сіңу керек басқа полиция майоры дәл осындай ақыл кеңес айтады деп шынында мен күтпедім неге бәріміз өйткені уақытыңыздың басым бөлігін жұмыста өткізгеннен кейін менің пікірімде менің көзқарасымда шынында бір темірдей тәртіпті талап еткенмен үйге келген кезде кішкене тұйықтау жұмыстан шаршап келетін енелерді елестетеміз ғой көз алдымызға жоқ шаршап барамыз әрине бірақ оның бәріне мән беріп көз жұма берсек ол ертең үлкен дауға айналып кетеді сол нәрсені уақытылы шешіп соның түбіне жетіп кім кінәлі екенін анықтап соған түсіндірме жұмысын жүргізсеңіз ол дау ертең үлкеймейді сол күйінде қалып шешіледі түсінбеушілік тараптың бәрі шешіледі ата кінәлі ма ене кінәлі ма жоқ күйеуі кінәлі ма бұл сол моментте шешіледі да ол темаға қайта келмейміз керемет тамаша әлгінде лаура ханым айтып жатқан біраз минустың шешімі мінекей енелерде жатқан сияқты иә лаура ханым үлкен ене емес ол жерде жаңағы қыздың анасы да қыздың әке шешесі де өте өйткені мен сот практикасынан айтайын сіздерге өйткені сот практикасында жаңағыдай біздерге өте көп келеді неке бұзуға сол кезде жаңағы бірінші біз сразу сот процесін бастамай тұрып жаңағы заңмен көзделген бірінші олармен жаңағы сұхбаттасу жүргіземіз тараптармен сол кезде олардың көбісінің айтатыны жаңағы менің үйімде былай деп жаңағы қыздың үйінде де берілмеген тәрбиенің көбісі ол жерде әсер етіп жатады содан кейін жаңағы қыздың әке шешесінің жаңағы қолдауы қызының жаңағы барлық шешімін дұрыс қолдамайтын ата аналар енді өмірде өкінішке орай көбірек өйткені жаңағы жастардың өзін бір бірімен жаңағы жақсы көріп тұрғандарын көріп тұрасың ажырасқылары келмей тұрған кездер болады сондай кезде жаңағы мен мамам айтты татуласа алмаймын деп сондай өкінішке орап жылап кеткен жаңағы жастар бар сот практикасында иә ондай өмірде бар сондықтан жаңағы қыз өсіріп отқан ата аналар ең бірінші ойлау керек ол қыздың жаңағы ертеңгі болашақ ана екенін болашақ келін екенін барынша қазықты үйде жақсылап қалу керек иә ұяда не көрсең ұшқанда соны көресің деп үйдегі беретін тәрбиені дұрыс беру керек деп ойлаймын қыз баласына керемет тамаша енді бірді айтып бірге кетіп жатырмыз ғой расында біз сіздерді үлгету үшін шақырдық ене мен келін арасындағы тақырып мінекей өзіндігінен шыға келіп қаншама келіндерге болашақ аналарға болашақ келіндерге үлгі боларлық әдемі өсиет насихат айтылып жатыр қымбатты қыз келіншектер құлақтарыңызға алтын сырға енді біздің хабарымыздың аяқталуына аздаған уақыт қалды сіздер жалпы кез келген әйел заты жалпы аналарымыз бақытты болуға лайықты ол заңды дүние бақытты әйелдің формуласы қандай сіздер үшін лаура ханым бақытты әйелдің формуласы ол жұмыс ол жұмыс күйінде үйде ол
жұмыстың мәселесі үйге келмеу керек. Жұмыстағы мінезіңізді, жұмыстағы бір ашу шаңдықты үйге алып келетін кездер болмай ма? Жоқ, болмайды. Өйткені жұмыстағы нәрсе жұмыста қалу керек, үйдегі мәселе үйде қалу керек. Бақыт әйелдің формуласы ол өзін түсінетін, қолдайтын жұбайы болу керек. Бала шағасы және тату-татты отбасы болса жеткілікті деп ойлаймын. Жаңа ене деп айтты ғой, ене дегенде тек қана баланың анасы емес, жалпы ене. Қыз жақтан болса да, бала жақтан болса да, әйтеуір барлығы тату-татты отбасы болса, сол бақыт әйелдің формуласы шығар деп ойлаймын. Керемет, тамаша. Айсара ханым. Енді бақыттың кілті деп ойлаймын, ол көбінесе жаңағы әйел. Әйелдің қолында көбінесе, өйткені отбасы ыдыс-аяқ шылдырамайтын отбасы болмайды. Ондай кезде жаңағы ақылдылықпен, сабырлықпен көбінесе жаңағы үйдің жаңағы берекесін ұстайтын көбінесе әйелдер. Сондықтан мен олардың көбісіне жаңағы бәрі көбісі емес, енді бүкіл әйел қауымына айтар едім, сабырлы болыңыздар, ақылмен шешіңіздер. Сондай кезде жаңағы отбасыларыңызда тек қана бақыт болады деп. Одан кейін отбасының бақыты көбінесе балаларда. Жаңағы жұмыстан сұрап жатырсыз ғой, жаңағы жұмыстан шаршап келген кезде жұмыстағы ашу ызаңызды үйге әкелмейсіз ба деп. Әрине ондай жұмыс болғаннан кейін ондай жағдайлар көп болады, бірақ та жаңағы үйге келген кезде балаларыңның алдынан жүгіріп шыққан кезде бүкіл шаршағаның бәрі ұмытылып, балаларыңды аймалаған кезде бүкіл шаршағанды ұмытып қаласың. Керемет, тамаша. Жұпарқұл ханым, сіздің әдемі сөзіңізбен хабарымызды түйіндейік. Енді бұл жерде енді бақыттың ішіне бірталай нәрсе кіреді. Енді соның ең бастысы бұл жар таңдау, мамандық таңдау және қыз баланың ана болуы деп білемін. Барлығы сол үшеуіне кіреді. Ол күнделікті болып отқан жұмыс. Сондықтан мынау жастарымыз тұрмысқа шыққан уақытта алдын ала бірінші өздерін тәрбие жұмысын жүргізіп, өздеріне аналарынан барынша алған тәрбиені осы бізде айтып жатады бұрын әпкелерімізге. Қызды ұзатылған уақытта қайтып келме, бұл ең жаман нәрсе деп. Қазір ондай жоқ. Ішіме сыйған балам сыртыма да сыяды деген мақал бірінші алып алған. Сонан кейін қыз баласы егер кетіп жатқан жағдайда қайтып келем десе наразылық білдірмейді. Жоқ, сенікі дұрыс емес деп. Егер қыз бала бір екі келген уақытта сенікі дұрыс емес, сен солардың адамысың, менен кеткенсің деген айтқан уақытта жетесін жеткізсе, ол қыз бала қайта келмейді деп ойлаймын. Сол жаққа қалыптасуға сіңуге тырысады. Енді ол ешкім баласын итеріп тастамайды әрине, бірақ ананың да жүрегі ауырады ондай кезде, бірақ барынша ана сабырлық танытып, соңғы шешімге дейін күту керек. Ешқандай жан жаққа не алмай. Өзім солай ойлаймын. Өзімді қазіргі таңда ене болып жүріп, ертең қыздарым қандай жерге барады? Мен қандай ол күйеу балаға ене боламын? Ана болғасын алаңдаймын. Қалай болады деген. Өзімді ананың орнына қоямын, мына адамның орнына қоямын, үлгілі тұратын адамдардың. Сол сияқты бұған да ананың да өзінің дайындығы қажет деп ойлаймын. Бірінші ол қызын ұзатпай жатып, келін түсірмей жатып, қанша толғанасын. Мен келін түсірген кезде балам айттым, балам ертең келін келеді. Келін келген уақытта мені саған жамандап барған уақытта сен оның сөзін сөйлеп, сені маған жамандап келгенде мен қосыла жамандасам, бұдан нәтиже шықпайды дедім. Келін жамандаған уақытта ол мамамның айтқанын істе. Ал мен айтам, ол сенің ер азаматың. Ер азамат талап еткен уақытта барлығын істе десем, ол келінді қояды сол жерден. Тәрбие содан басталады деп келісіп алғанбыз. Мінекей отбасындағы келісімнің нәтижесінде тату шаңырақтың үлгісі қалыптасты дейсіз ғой. Аллаға шүкір. Енді бір тақырыпты айтып бір үйіне кетіп жатырмыз ғой. Ене мен келін тақырыбын бәлкім біз келесі хабарымызға арқау етіп осы тақырыпты кеңінен айтуға мүмкіндік бола жататын шығар. Бүгін бізге берілген уақыт аяқталып қалды. Бізге келіп өздеріңіздің қыз-қыз қайнап жатқан жұмыс уақыттарыңызды бөлгендеріңіз үшін сіздерге рахмет айтамыз. Енді расында кез келген қай мамандық болмасын, қай сала болмасын, соның қатайтатын, кез келген қыз баласының жігерін мықтайтын ол отбасы. Сондықтан сіздердің отбасыларыңызға амандық тілеймін, дендеріңізге саулық тілеймін. Қай жерде жүрсеңіздер де осы адалдықтың, адамгершіліктің ақ туын желбіретіп жүрейік. Рахмет сіздерге де. Иә, сіздерге де рахмет. Қымбатты көрермен, Алла амандық берсе, араға апта салып өздеріңізбен келесі бейсенбіде 5 уақытында қайта қауышатын боламыз. Бүгінгі көзайым осымен тамам. Келесі эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.